Алматы хоккей лигасының кезекті маусымы мәреге жетті. Дәстүрге айналған финалдық ойынға жанкүйерлер көп жиналды. Халық арена мұз айдынына әуесқой және әуесқой про дивизиондарының үздіктері шықты. Қалалық лиганың қорытынды жарысына арнайы ұлттық құрама мен Барыс хоккейшілері шақырылған. Хоккейдің қалалық чемпиондықты сарапқа салу үшін 4 команда бақ сынады. Алмаз Фэмили, Алмаз Про, Бро Тим және Намат ойыншылары 2 дивизион бойынша үздікті анықтайды. Бір жылға жуық созылған лиганың қатысушылары финалдық ойынға ұзақ дайындалған. Біз осы маусымда 3 топқа бөлініп жарысқа шықтық. Алмаз Фэмили командасының ойыншылары әуесқой болғанмен тәжірибесі мол. Құрама биыл ғана жасақталғандықтан ұзақ және тұрақты жаттығу жасадық. Маусымдық ойынның барлығына қалмай қатыстық. Бірінші дивизионда Бро Тим командасы Алмаз Фэмили ойыншыларынан басым түсіп чемпион атанды. Әуесқойлар маусымы болса да жанкүйерлер көп жиналған. Хоккей сүйер қауыммен кездесуге Қазақстан құрамасы мен Барыс хоккейшілері арнайы келген. Интересно играть против таких. Әлемдегі мықты командалармен өткен ойындар қызықты болды. Әсіресе Еуропа немесе Канаданың құрамаларымен тартысты ойын өткіздік. Маусымда аяқтағанымызға бірнеше күн ғана болды. 10 ай бойы демалсыз жарыстарда болдық. Алматының Әуесқойлар хоккей лигасы осы маусымда жалпы 90 ойын өткізген. Енді шамалы үзілістен кейін жаңа маусымның жарыстары басталады. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматыдан.